Азамат басқаратын ұжым тың тәсілді қолданғанымен театр көрермендерін арттыру жолында бір ғана әдіс жеткіліксіз дейді өзге актерлар. Саф өнерге ынтызар жандардың санын арттыру үшін қайтпек керек. Оңып тұрған өмір бар ма? Жігеріңді тұңғылатын көңілсіздің, мастық, надандық. Театр Хасылудың көз жасындай мөлдір өнер. Бірақ рухани байлыққа кенелуге келгенде сараңдық танытатынымыз бар. Бұл тақырып актерларды да жиі толғандырып жүр. Ал көрерменнің қызығушылығын арттыру жолында қандай әдістерді қолданған жөн? Мысалы, шыны керек, компьютер мен сотканың заманы ғой. Сондықтан көбінесе, білмеймін, меніңше қазір Instagram парақшасы бар, Facebook бар. Соларға реклама жасаған дұрыс сияқты. Жастарға, қазір қоғамға негізі рухани баю үшін театрға келу керек деп ойлаймын. Сондықтан жарнама дұрыстап жүрсе. Иә, әлеуметтік желі арқылы насихаттау бүгінгі заман оның озық үлгісі дейлік. Театр залын лық толтырудың тағы қандай тәсілдері бар. Аталмыш салада тер төккен танымалдардың ұсыныстары сан түрлі. Театрда кішкене заманауи қойылымдар мен шоудың элементтері бар, спектакльдер керек сияқты деп ойлаймын жастарды тарту үшін. Сондықтан мен ойлаймын, өзімізден бастау керек театрды дамытып, жайлап. Ресейдегідей театр жылы деген сияқты жыл берсе бізге Қазақстанда, меніңше сол ең үлкен үлес болатын сияқты. Бұл идея да көңілге қонымды. Телефонға телмірген бүгінгі қоғамды ояту үшін қайтпек керек. Актерлардың айтуынша, ауқымды аудитория жинаудың басты құралы жарнама және жаңалық. Жаңалық керек. Кез келген өнер саласында жаңалықты талап етеді. Заманға сай. Мысалы, қазір жастар өсіп жатыр. Ештеңені таң қалдыру мүмкін емес. Жаңадан қойылған қойылымда менің қатысым болмаса да, мен соны қолымнан келгенше жарнамалауға тырысам. Театрда талқыға салар түйткілді мәселелер көп ақ. Шешілер сәттің қырастында екеніне сенейік.